Родина жалпы орта білім беретін мектебінің 10 сынып оқушысы Ағытаева Айнұр. Егер мен президент болсам. Егер мен президент болсам, елбасымыз секілді дана да дара тұлға болар едім. Президент елдің көшбасшысы, алға бастар бірден бір адам. Ең алдымен тілдің мәдениетін көтерер едім. Сондай-ақ ауыл адамдарына жұмыстар, әртүрлі жұмыс орындарын аштырып, әдемі үйлер салдырар едім. Мәдениет үйлерін, мектептер мен балабақшалар салдырар едім. Қазақ халқын күллі әлем танитындай дәрежеге жеткізуге тырысамын. Сондай-ақ жастарға көптеген мүмкіншіліктер қарастырар едім. Өйткені жастар елдің болашағы. Қазіргі Қазақстан жастардың қолында.